Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге мейіздің пайдасы мен зияны туралы ақпаратпен бөлісетін боламын. Ол үшін видеоны соңына дейін көріңіздер және маған лайк басып, комментария жазып қалдыруды ұмытпаңыздар. Маған тіркеліп, қоңыраушаны басыңыздар. Мейіздің адам ағзасында алатын орны ерекше, пайдасы мол. Мейіз дәрумендер мен минералдардың керемет көзі. Мысалы, мейізде А, В топтарының дәрумендері бар. Әрине, аскорбин қышқылы да көп мөлшерде болады. Микроэлементтердің ішінде біздің әл-ауқатымыз үшін магний, кальций, бор, калий, фосфор, темір сияқты маңызды нәрселерді есте ұстаған жөн. Сондықтан мейіздің алдын алу үшін де денсаулықтың түрлі проблемалары үшін де жеу керек. Мейізде қант өте көп, сондықтан диета ұстағандар бұл фактіні есте сақтап, осы пайдалы кептірілген жидекті пайдалануды шектеуі керек. Сонымен қатар мейіз қант диабеті, асқазан, ішек жолдарының жарасы кезінде ұсынылмайды. Бұл өнімге және семіздікке өте мұқият болған жөн. Мейіздегі жүйке жүйесінің жұмысын қалыпқа келтіретін және ұйқыны қалыпқа келтіретін магний және В тобының витаминдерінің болуына байланысты. Бұл көңіл-күйі нашар адамдарға және ұйқысыздыққа шалдыққандарға пайдалы. Мейіздің көптеген пайдалы қасиеттері бар, алайда бұл өнім өте жоғары калориялы, сондықтан тұтыну мөлшерін мұқият бақылау керек. Бұл әсіресе өз салмағын мұқият қадағалайтын адамдарға қатысты. Қант диабетімен ауыратын адамдар мейізді көп мөлшерде жеуге болмайды. Өйткені бұл өнім құрамында қант мөлшері едәуір жоғары. Асқазан жарасына, жүрек жеткіліксіздігіне немесе энтероколитке мейіз ішу ұсынылмайды. Сондай-ақ кептірілген жүзім аллергиялық реакциялар тудыруы мүмкін екенін ұмытпаған жөн. Мейізді жиі тұтынуды жоспарласаңыз, міндетті түрде маманға жүгініңіз. Өнеркәсіптік кептіру кезінде мейізді арнайы зиянды заттармен өңдеуге болатынын есте ұстағаныңыз жөн. Оны қолданар алдында оны өніммен жақсылап тұрып жуу керек. Дәрігерлер ұйқының бұзылуы, жүйке жүйесіндегі стрестің күшеюі, анемия, асқазан, ішек жолдары, жүрек, қан-тамыр жүйесі, суық тию кезінде диетаны мейізбен толтыруды ұсынады. Жүкті әйелдер үшін бұл темір мен кальцийдің жетіспеушілігін толтыру үшін өте пайдалы болады. Мейізді дәмдік қасиеттері көптеген тағамдарды жолға қояды және толықтырады. Мысалы, нан пісіруге, десерттерге, ыстық және салқын тағамдарға, салаттарға пайдалы. Мейіз қанды тазартады, жүрек ауруларына дұрыс көмектеседі. Ауыр жүктемелерден кейін спортшыларды қалпына келтіреді, миды белсендіреді және жүйке импульстардың өтуін жеделдетеді. Сонымен қатар мейізді қолдану гемоглобин өндірісін белсендеуге, гемопоэтоз процесін қалыпқа келтіруге, жүректің жұмысын қалыпқа келтіруге, қан тамырларын нығайтуға, дамуына жол бермейді және кариеннің дамуына жол бермейді және тіс эмалін нығайтуға көмектеседі. Мейіздің арқасында сіз мигрен мен депрессиядан арылуға, ұйқыны жақсартып, дененің жалпы жағдайын жақсартуға болады. Мейіздің арқасында сіз мигрен мен депрессиядан арылуға, ұйқыны жақсартып, дененің жалпы жағдайын жақсартуға болады. Кептірілген седативті әсерін жүйке жүйесіне босаңсытатын, әсер ететін, тіпті ұйқыны жақсартатын ниацин мен В бар, В2, В5 дәрумендерінің құрамымен оңай түсіндіруге болады. Кептірілген жүзімге өте бай калий бүйрек жұмысына және терінің күйіне жақсы әсер етеді. Оның организмнен улы заттарды шығаруға көмектесетін диуретикалық әсері бар. Мейіз қайнатпасы тыныс алу жолдарының аурулары үшін пайдалы. Өйткені ол организмге иммуноситуациялаушы және бактериоциттік әсер етеді. Сол арқылы қалпына келтіруді тездетеді. Сонымен қатар ағзамыздағы бауырымызды мейіздің көмегімен тазалаудың тағы бір жолы бар. Бауыр адам ағзасындағы ең бір маңызды орган екенін білесіздер. Ол үшін гепатит А және В
с цирроздары аса қауіпті, сондықтан бауырға күтім жасап тазалап тұру керек. Ондай бір оңай жолы мейіз бен су арқылы тазалау. Алдымен ол үшін сапалы қара мейізді таңдап аламыз. Сырлы ыдысқа 3 стакан су мен 1 шыны аяқ мейізді саламыз. Содан кейін 2 минут қайнатып 24 сағат тұндырып қоямыз. Келесі күннен бастап таңертең 1 шыны аяқтан ішіп жүріңіз. Оны ыстық және салқын күйінде ішуге болмайды. Мүмкіндік болса 1 апта ішкен абзал. Әр осы күндері майлы тағамдары және алкоголь ішімдіктерден бас тартыңыз. Сонымен қатар мейіз қан аздықты емдеудің тиімді табиғи құралы болып табылады. Өйткені қара мейіздің құрамында темір көп мөлшерлі және анемияны емдеуге, ағзадағы темірдің үлесін арттыруға ықпал ететін маңызды витаминдер бар. Қара мейіздің құрамында иммундық жүйені нығайтып, аурулардың алдын алатын антиоксиданттар бар. Қара мейіздің рөлі анемияны емдеумен ғана шектелмейді. Сонымен қатар шаштың денсаулығын жақсартуға және құнарлығын арттыруға көмектеседі. Қара мейізді құрмамен және мейізді қамтитын рецепті бар тағамдар ретінде жеуге болады. Ал 1 стақан апельсин шырыны қосылған 1 уыс мейіз анемияны емдеу үшін тиімді тағам болуы мүмкін. Қара мейіздің анемияға және емдеуге пайдасы белгілі бір ғылыми дәлелденген. Мейізде темірдің жоғары пайызы маңызды дәрумендер бар. Бұл оны денедегі темір қорын арттыру үшін тамаша таңдау жасайды. Сонымен қатар мейіз қанның денсаулығын жақсартуға және анемияның алдын алуға көмектеседі. Қара мейізді сүтпен бірге анемияны емдеу және сүйек пен тіс денсаулығын жақсарту үшін екі жақты пайда алу үшін қолдануға болады. Сондықтан мейізді 1 стакан апельсин шырынын қосып, немесе құрма қосылған тіске ретінде жеу сияқты мейізді үнемі жеген жөн. Қара мейіз анемияға қарсы таңғажайып және тиімді құрал. Өйткені олардың құрамында темір және С витаминінің жоғары концентрациясы бар. Бұл денеге темірді жақсы сіңіруіне көмектеседі. Осылайша қара мейізді үнемі жеу денедегі темірдің пайызын арттыруға және қанның денсаулығын жақсартуға ықпал етеді. Бұл анемиямен ауыратын науқастарға зертханалық зерттеулердің нәтижелерін жақсартады. Сондықтан ең жақсы нәтиже алу үшін мейізді үнемі және қалыпты мөлшерде жеу ұсынылады, және оның жоғары калориялары болуына байланысты оны көп мөлшерде жеуге болмайды. Сүт қосылған қара мейіз қан аздықты емдеудің таңғажайып және тиімді құралы болып табылады. Өйткені мейіз ағзаға қажетті минералдар мен дәрумендерге бай және анемияның алдын алу үшін емдеу үшін оларды үнемі жеу ұсынылады. Сонымен қатар сүт құрамында кальций мен ақуыз сияқты сау дене үшін маңызды көптеген қоректік заттар бар. Бұл оны анемияны емдеу үшін тамаша шешім етеді. 10-15 қара мейізді 1 стакан жылы суға 1 сағат салып, жұмсақ болғанша қалдырыңыз. Одан кейін 1 кесе ыстық сүт қосып, мейіз бен сүт қоспасын жақсылап араластырыңыз. Толық пайда алу үшін бұл сусынды үнемі ішу ұсынылады. Қара мейіздің қан аздықтың алдын алуға пайдасы. Қара мейіз анемияға қарсы тиімді табиғи құрал ретінде келеді. Өйткені оның құрамында денеге пайдалы темір мен дәрумендер көп. Сонымен қатар қара мейіз тағамнан темірдің сіңуін жақсартуға, қан айналымын жақсартуға және қандағы гемоглобинді арттыруға көмектеседі. Жеңіл тағамдарды жеу ретінде құрма мен мейізді жеу анемияны емдеуге тиімді. Өйткені екеуінде де гемоглобиннің түзілуіне ықпал ететін және денедегі темірдің үлесін арттыратын жоғары темір бар. Сонымен қатар мейіз бен құрманың құрамында асқазанның босатылуын бәсеңдетуге көмектесетін және тамақ арасында аштық сезімін болдырмау үшін қанықтыруға көмектесетін талшық бар. Ағзадағы темірдің пайызын жоғарылату және жалпы денсаулықты жақсарту үшін негізгі тағамдар арасында күнделікті жеңіл тағам ретінде 1 уыс құрма мен мейіз жеген жөн. Достар, осымен мейіздің пайдалы ақпараты туралы ақпаратымыз аяқталды. Алдағы уақытта тағы да
өте керемет ақпараттармен бөлісіп отыратын боламын. Ол үшін менің каналымды өткізіп алмас үшін маған тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, қолдау көрсетіп кетіңіздер. Және түрлі дәмді әрі оңай жасалатын рецепттермен бөлісетін боламын. Каналымнан алыстамаңыздар.